Енді қазір енді тағы да бір болып жатқан қарама қайшылықтар бар. Осы өзіміздің арамызда енді мынау аққу сұңқарлардан шығып жатыр. Бұрынғы кезінде бата берген осы кәрамат болып, кезінде осы жұртты мен сипап, ой мен ана мен оны бата бердім, содан керемет бітті. Мен енді өз жерімде. Иә, мен деген. Міне осыны осы жағына қандай енді оны халыққа соларды айқын ашып беру керек та, дұрысын бұрысын, дұрысын дұрыс деп, бұрысын бұрыс деп. Осы жағында жұмыс. Яғни Алланың қалауымен, әруақтың қолдауымен болатын нәрсе ғой. Мен деген емес ол, адам емес. Адам себепкер ғана болу керек. Енді былай енді, онда бұл жерде мысалы айтады, мен дейді, ана бата берген кезде ол сүйтіп кетті, бүйтіп кетті дейді да, бұл жерде сен мен деп айттың ба, сен өзі ана Иблистің жаңағы жүйесін жалғанып кетесің. Бірден Иблистің өйткені мен деген ол бос орын, бостық тез. Мен деп айттым ба, ол өзіне шықты, мен деген соған бос орын, соған жалғанып кетемін. Қазір сөзді түзеудің өзі бар нәрсе келгенде бізге ауызбірлік, яғни біздің сөзіміз, түсінігіміз бір жүйеде болу керек. Ол жүйе қандай міне? Біздің қазір сөздеріміздің сен қандай мысалы қазір амал жасай бер, құранда тұр да, олар дейді да, бір жақсы амалдар жасадық, біз осындай бір игі істер істедік дейді, бірақ олардың өздерінің мына сөздерін дұрыс сөйлемегенінен алла ортақ қосқан, сонан олар тозақтық болды деген құранда тұр да. Ол бәрі солар тозақ азап болады деген. Яғни біз осы мен деп сөйлеу арқылы өзімізге сол құлайға сөйтіп серік қосамыз да, құранға ортақ қосу арқылы біз амалдарымыздың бәрін жойып жібереміз, тозақтыққа айналады екенбіз да. Соны алланың елшісі айтқан, адам өмір бойы бір жәннаттық амалдар жасап жүреді деп, бір сөзбен тозақтық болады деген. Немесе өмір бойы тозақтық жағдайда жүреді деп, бір сөзбен жәннаттық болады деген да. Яғни сол сөзге абай болу. Сондықтан қазіргі жағдайда халыққа түсіру, мен бата беріп, мен сені қарық қыламын, мен бата беріп сені түзетемін деген сөздерді осылардың бәрі бұл Иблистен екенін тарату керек, халық көбірек айту керек. Бұның бәрі Иблистен. Мен дедің ба сен? Өйткені сен қандай кәрамат болсаң да, Құдайдың сен салғанын ғана шығарасың, немесе сен анау өзің тазалықты тақып алып ұстамадың ба, онда сен Иблистің айтқан сөзін шығарасың. Бұл жерде осында да не болу керек, өйткені Иблиске де айтып қойған, сен дауысыңмен деген адамдарды адастыр, дүрліктір деген, оң жағынан, сол жағынан артынан кел деген, аттылы жаяулы кел деген. Аттылы деген ол енді еркек, жаяу деген әйел ғой, әйел болып бол, еркек бол, дауысыңмен өліктір деген. Яғни Иблис дауыс болып шығады, дауыс өзгереді, дауысқа жалғанып кетеді. Дауысыңмен өліктен. Біздің мына дауысымыз, дауысымыздың өзі, сондықтан енді дауысымыз сендер Лұқман сүресінде айтқан, ең дауыстың жаман есектің ақырған деген. Ана дауысты бәсең болыңдар деген. Мына айқайласу, жанжалдасу, қазір бата берген кезде ойбай айқайдан да жаман болып тұрады ғой. Міне солар Иблистің батасы. Айқайлап тұрып бата беретін еді ғой. Осы міне Иблис дауысы, міне осыны түсіндіріп, мына сенің дауысыңның өзінде де анау қазіргі аққуларда көбісінде сұрап дауысында тарылық бар. Тарылық бар деген сөз дауысында ол болды, ол бұл батын ол Иблиспен сөйлесу деген. Осыны сендер терең меңгерулерің керек. Осыны сендер ғана халыққа таратуларың керек. Қазір ертең зираттың ел билік мінекей осымен тоқтады. Енді ата жолын құдалау мүмкін емес. Себебі Абылай хан ата таққа отырды, әруақтардың басы бірікті, әруақтардың қазір той болып жатыр. Өйткені неге? Олар бір жүйеге айналды. Бұрын жеке жеке тұғын. Бекет атаның ана жақта өзінің әскері бар, мына жақта әрқайсының өзінің әскері бар. Сол енді Алладан үкім түседі, сол әскеріменен Алланың байланыстан тұрады. Сосын енді соларға өзі берілген белгілі бір берілген қызметтің маңындағында жаңағы жұмыстар істейтін тұғын, белгілі бір. Енді Абылай хан атаның таққа отырғаннан кейін енді хан басқарады,
сол әскерлердің бәрін бір жемен абылайханадан арқылы басқарады. Өйткені қуат солай келіп тұр ғой. Ең әскерлер бірікті ме, өзі әулі әмбилер ұсынып отырады билер олар. Бекет ата бар, Аманат бар, Шабан, әулі мынандай істерді атқаруды ұсынып отырады. Ал бұл жұмыстарды атқарушы абылайханаға ұсынып, абылайханаға әскер жібереді. Сол аналықтарын, ауыздарын бәріне тілдерін кесіңдер десе, бір мезетте бүкіл қазақтарға тегіс сөйлеп жүрген тілдері кесіледі. Сынақ түседі тілдерге. Осындай енді, ал енді ел билікке қазір осындай қарсы шыққан болса, бір мезетте солардың бәріне сынақ түседі. Апыр-топыр біреу жолақ атына сұрап жатады, біреу ауруға сұрап жатады, біреу табады, әртүрлі бәле келіп жатады. Бір мезетте осындай, сондықтан ол мүмкін емес енді. Ата жол енді, бірақ осыған байланысты біздің мына қарсылық енді ата жолына қарсылық өзіміздің арамыздан шығады. Ол арамыздан шығып болды ғой, Ақбол Сұңқарлар кәдімгі кезінде біз бата бердік деп, мына аралдан ашылып дегендер, бұлардың бәрі ертең құлайды оның бәрі. Бірақ олардың бәрі құлағаннан кейін бәрі енді не өзіміздің арамыздан тағы шығады. Сондықтан кейін біз қазір осы деңгейде сен осы тақуалым осыны тұрып қалдың, осы мені осы болады деп сен тұрып қалдың ба, менің басыма келген жағдай саған да келеді. Әбіліс мойындан ұстайын деген. Мойын деген ол кітап. Мойын деген біздің бүкіл өміріміздегі ұғымымыздың бәрі мойынмен байланысты. Сол мойындан ұстайын деп, енді қазір сенің мысалы үйге келін ешқашанда енді ол дәретсіз жүрмейді, соған келеді, көрдің ба? Сөйтіп өйткені егер де ол төмен болатын болса, ол кезде әбіліс сенен жеңіп қалуы мүмкін. Енді соны бірге өсіріп келеді да, енді оның көріп көрдігін асып жібереді да, қасиетін қоңқылдап отырады, сиған сені мойындатады, соны сөйтіп жүреді да, сол әйел арқылы сені ұстайды. Ол қалай өзі мына сені оқуды, зерттеуді, өзімді еркектігіңді қаралықпен күресті тоқтатсаң. Сондықтан қалай да мақсат қою керек, қамшы ұстау керек, үнемі өзіңді өзің сондай кәдімгі баптап жүру керек, үнемі ізденіп отыру керек. Бұндай жағдайсыз қазір сонда еркектер көбейтпейінше, қазір әйелдер жақсы тақуалық мүмкін, бүкіл Қазақстан бәрі керемет осындай тақуалық кеткенмен де, сол деңгейде әбіліс біздің бәріміз мазап байлап қоюы мүмкін. Енді оған айтады, неге оған аруақта қарсы тұрмайды деген тағы. Дұрыс, осы сұрақ одағы. Енді осы қой істеп отырған бүгінсіз. Неге, мысалы, неге мені соған асау қолдап жүрген аруақтар мен сөйтіп болады? Мысалы, мен де айтам болады, мен соншама сөйтіп жүріп, неге мен аруақтар алыпты маған соны әйелімнің осындай болыпты, мен соңдай байлап қойды. Біз оны түсінбейміз ғой. Мен де кезде бір істе ойымда ондай ой болған жоқ, бірақ мен түсіндім, өйткені менің өзімнің өмірімдегі ол сынағым, мен қандай қиындыққа түссем де, маңдайыма не десем, мен өзімнің бұрынғы өмірімнен келіп тұрған сынағым, соны мен керек қарсылық деп солай түсінді. Әйелдің де, келіннің де, балдарында қарсылық болғанымды, сол деп түсіндім, енді сол сынақпен Астанаға келіп, осыны сен қазір өзімге жағдайымен қалдырған кезде, егер де қайта рахмет айту керек та, келінге де, маған солардың сол балаға да соған қарсынған, қайта рахмет айту керек та. Себебі неге? Енді Алла тағала Абылайхан атаның басын көтерген осындай іздендіріп алып келді ғой. Ана сынақтардан қарын ғой. Мен жеңілеткен екенмін да, маған келінім, балам, ана қатыным сынақ болып жеңілеткен екенмін да. Басқа сынақ болуы мүмкін деді ғой. Ел биліктен сынақ болуы мүмкін еді, басқа сынақ болуы мүмкін еді да, оның бәрін алып тастады да, маған кәдімгі тұрмыстық деңгейде сынақ салып қойды да. Осыған қуану керек екен мен. Енді қарашы, осыған маған қуануым керек. Мен онсыз да бұрында сездім. Бірақ мен қазір айтамын да, қайда рахмет. Сол кездерде маған сол Абылайхан атаның басын саған сөйтіп ашуға рұқсат беремін десе, өзіме қуанар едім де, ол болмайды ғой. Көрдің ба, осыған сондықтан не, бұл қайта сол әруақтың көмектескен деген сол, біз неге деп сұрақ қоямыз ғой, неге сөйтпейді? Керісінше сені биікке көтеру үшін соған әруақ соны саған сүріндірмей тұрады. Сен соны талап қылсаң қайта соны өткізеді. Біз бірақ оны неге дейміз да, өзіміздің жағдайымызды ойлаймыз да, неге біз көмектеспейді дейді? Қайда сені онан да жаманға түсіп кетуі мүмкін еді да? Біз оған ақылын жетпейді сонда. Қандай жағдайда болсын, ешқашанда сен әруағыңды тастамайды, ол соны демеп тұрады. Енді жеме жемге сен орындай алмайсың, болмайды, төменге түсем деген кезде өзі Аллаға саған ұсынады да, сенің жаныңды алдырады.
Өйткен сен өмірге ана нүктеден төмен түсіп, сен қайтын өмір бастауың ғой. Сен сол нүкке жеткен нүктеден сен келесі өмірің сонан басталу керек та. Ана өмір. Көрдің бе? Біз енді бүгін осы өмірмен есептейміз ғой. Біз алдағы қаншама жылдар өміріміз бар. Қанша рет өмірге келдім. Сондықтан біз өмірді кейін қарай шегіп жойып алмауымыз керек. Сол жеткен биіктіктен аяқ астынан мына өліп кету, ажал келу деген сөз қолда сол әруақтың байланысы сұрайды Құдайдан. Болмай, әне жерін. Сен төмен түсетін болсаң, енді сен өмірің жойып жібересің. Алған бүкіл, алған еңбегің бәрі жойып кетеді. Сондықтан сол жеткен биігіңнен сен кетуің керек. Болды. Ал енді сен дозақ тұрғысын жаралсаң, бар есікті астынан өгізі шынында ол әруақ көтерілмегенде, олар әрине оған, олар ренжи алмайды, мен әруақ неге көмектеспеді. Мысалы ертең басқаршылардың бәрін сынақтар түскен кезде оған менің атамның әруағымен көмектесу, өйткені олар өздерін бір жоғалтпаған ғой, өз ұғым ғой. Өзі тұрса да өздері тіліменен бәрін орап алынбай, ана тілдің бәрін ол қалай енді ол үлгереді. Сынақ биыл түсіп кетті масқапқа. Енді айтты ғой, енді мынандай бар. Әр нәрсенің мынау біртектілік дейді, яғни қазіргі әлемдегі барлық осы құрылғандан біз мынандай бірегейлік болу керек та. Қазір бір білім, қазір ел биліктің осы саясаты бар. Қазір қарап отырсаң, дүн тұрғысында бізде бәрін бірегейліміз. Айтқанда бірдей. Бір болу болу, бір Аллаға құлшылық күні, бірдей болу болудың екеуінің мағынасы екі. Бір Аллаға құлшылық деген, бір деген ол біз көп. Әрбір бірдің өзінің бөліш ерекшелігі болады да. Олар единица. Ал енді бірдей болып, бірегейлік қазір айтты мысал, масхаб сол бірдейлік тұстана саяса. Олар бір Алла құлшымыз. Өйткені оны имамыне анау тұрған жалаң аяқ келіп оқатын бәрі бірдей да. Бәрі бірін тәпсір бірдей, оны ешқандай. Онда. Сосын оның үлкені кіші жоқ, бәрі бірдей. Анау тұрған сақалды үлкеніне, анау тұрған бала ақыл айтып тұра береді. Осында бірдей деп. Әбілесің саясаты ғой. Енді қазіргі біздің мынау ел билікті де сондай. Анау қырыққа толмаған бала ол да депутат болады, ол да бірдей, ол да ел басқару ақыл айтып жүр. Анау 79-ға келген Назарбаев та бірдей. Ешқандай айырмашылық жоқ. Бәрі бірдей. Анау отырған атын дұрыс дей алмай жүрген алтыда Байбек Бауыржан Байбек па, 16-та мынау Астананы басқартып қойды бірдей, Алматыны басқартып қойды бірдей. Бұл әбілесіңіз бірдей болды. Яғни оңай жүйе. Бәрі оңай болу керек, техника болу керек, біз ана қол темірге бұл басқалып тұру керек. Міне бұның бәрі масхабтың өзі сондай болса, енді мына тарихат деген ол дай бір. Ол ана қырыққа толмаған, ақыл толмаған балаң не, ол ана алпыстағы не, екеуі де сопы. Бірдей да? Өйткені ол пір екеуінде не қылып тұр, пірге бағады, ол бәрі бірдей. Бір біріне ол кәдімгі айтқанда тең бұл. Бірдей да? Ол ата жолында ондай жоқ. Сосын енді қарап отырсаң, енді осындай бірдей болғаннан кейін мысалы оның білмейсің, анау сәлде ораған, сәлде басына сәлде орап жүріп қарасаң сыртының бәрі керемет, бәрі кеше ол анау әйелін пышақтап өзі не қылып Шымкентте біреу өзі асылып қалды имам. Иә, өзін өзін асып өлтіріп. Міне ол деген нағыз күнәһар ғой. Бірдей қарап отырсаң оның қайсысы сонда жаман, қайсы жақсы екенін ажырата алмайсың да. Бәрі сайлап та тіл деген керемет. Бірақ ата жолында емес мінекей. Міне осыны қалыптасу, ата жолында басқару. Бізде де ертең бәріміз де осы керемет сыртымыз, киім бәрі не болды, бірақ біз бәрі бірдей бола алмаймыз да. Бірдей бола алмаймыз ғой. Бола алмаймыз. Әрінің қасиетіне, тегіне, несіне байланысты, аруағына байланысты. Енді қалай? Ол қалай? Біз ешқашанда бірдей бола алмаймыз. Өйткені оның бір сенің қолыңнан келгенді мен жасай алмаймын. Менің қолыма келген әр уақыт, менің қолым келгенді келген екінің бірі істей алмайды. Бір. Сосын бізде қарап отырсаң көрініп тұр. Бізде жаманымыз да бар. Қалай осылай жүргеніміз бар. Ата жолындамыз дейді, мойны ашық, аңдар, ақыл, ақ емес ол. Ақылым дейді, сұңқарым дейді, қалай өсіп жүргенімді. А келінше барын тақуалық меңгеріп, осындай ол да бар. Олар ешқашанда сосын және бізде енді бір жақсы сен тазалық болсы тақуалық тазалықты тағамды меңгердің тақуалықты меңгердің ба енді сен мына аруаққа жалғанып тұрсың сен ешқашанда сен әйеліңді өлтіріп өзіңді аса алмайсың
Ол бұл мүмкін емес. Ата жолы. Міне осында. Сен енді сен осы аруаққа шалғаның ба, сен ешқашан да сирияға болып соғып қана қалмайсың. Ол мүмкін емес. Сен осындай болғанда, сен енді анау сен үлкен ақсақалдың жағасынан боқтай алмайсың сен. Сен мақсаттың айырмасың да? Солай ғой. Жас баланың бір ол сенің қазір осы сенің деңгейіңді меңгергеннің өзінде қазақ халқында анау өзін өзі келеді бәрі. Көрме өзін өзі көреді. Енді көрдің бе, сен ешқашан да мына сенде кекшілік өткені сонда тұра жолдар салдырмас жүрегіңнен кекшілік шығарын деп. Егер де сен жүрегің анау кекшіліктен болып отыр, кектен әйелін өлтір. Жүрегіңде кек болды ма, онда сен тұра жолда емессің. Сондықтан қазір не бар? Біз осындай мына жүрегі тазарғандар мен жүрегі таза еместер кейгі барлар болсын ажырамын. Сөзінен, ісінен, қылынан біз ажыратуым керек. Яғни жүрегі кекті шығару үшін енді міндетті түрде сен деңгейіңе кіру. Міне қазір сенің жүрегіңде кекшілік жоқ. Ешкімге кектің өкпе білмейсің. Мен өкпе білесің. Менде де мысалы кекшілік жоқ. Мен балама да, қатыныма да, ағайындарыма кектен жүрген жоқпын. Енді мына дәлел қайда? Мен мен солары арқылы алла тағала мен тұрмыстық сынақпен мен өзімнің мүмкін тағдырымда жамандықтар келтірдім. Есесіне мен мына алла тағала дәрежемді көтеруді Абылай хандай ханның ол ұрпақтары жете алмайтын соның басын көтеруге сендер ұйымдастырып алла тағала мені соны басшылық қойды да міне бұдан артық несі керек? Бұдан артық қандай сен керек? Енді осыдан мен ар жағында онан да қандай бар? Сондықтан неге қандай сынақ болғанның өзіне де оны ешкімге ренжіп кектенуге болмайды. Қазір енді сонан отырған қазір байынан ажырасып кетіп жүрген осындай өздері осындай әйелдер көп қой арамызда. Оларға да түсіндіру керек. Сыйған алла бұл қазір осыған бермей жатса сыйған осыны меңгер осыны түп алла сені қылады да сосын сол дәреже жеткен кезде түсінесің мен шынымен осыған жетіп осы сынақты берген екен ғой ананың бәрі менің өзімнің тағдырым тазарту үшін өзімде тұрған нәрсе екен ғой деген ой болу керек осыны біз үйретуіміз керек енді өйткені үйрету сен өзің сол айтып соны істеп соны бүрсең ол тарайтын қалкен айтып тәжірибені өтіп беріп айтсаң кішкене сын болады екен да бірінші келесі ой ана қамшыдан өткізіп шапан кию керек мәсі кию керек там бас киім жүрсе оны өзіміз әлі тәжірибені өтпей қасиет түсінбей жатып айтсаң кішкене біртүрлі болып тұрады екен дұрысқой енді ол қазір енді сен кірмей тұрап тұрасың мына жүректеріңде бар затты сендер айтып өйткені енді сен қазір сол тәжірибеден өтіп мысалы менің тәжірибем сенің өтіп болу мүмкін емес менің тәжірибем бөлек сосын басқа менің де бір біраз шәкірттерім болды оңдар да мен өтпеген тәжірибе олар да өтті әйтіп мен солардың әңгімесін айтып жүрмін да бірақ солардың өткен тәжірибелерін солардың алған қуаттарын қазір осындай әлеуметтік тоқ болғанда саған жүрегіңе оны жалап қойды да сондықтан сен соны айтқанның өзінде сенің сөзіңде пәтуа болады өйткені ол айналып келгенде сол деңгейлік дәрежеде сен өткізді сен ана істі амалды қылмағанмен де сен оның басқасын істедің олардың қылмаған амалын істедің сондықтан біздің қазіргі мынау біртектілік ауыз бірлігіміздің өзінде де осында тұр міне біз қалай да осы бір бірімізді сыйлау біз тобымызды көбейту арқылы бізде қай салада болсын қай әңгімеде болсын бізде өзімізде сөзімізде пәтуа болады сөздегі пәтуа немен байланысты ол иманмен байланысты ол неден шығады ол жүректен шығады жүректен сөз жүректен шыққан ол иманмен байланысты шығады мінекей оның әр сөзде иман қуаты болады жүректен шыққан сөз жүрекке барып қадалады дейді ғой иманмен байланысты сондықтан иман жүректе болады ғой сосын егерде сен енді сен жүрегіңде иман болып сен жаман сөз айтатын болсаң біреуге қарғыс лағынет айтатын болсаң сен бәрі ол да жүректен шығады сенен шықты ғой сенің жүрегің таза еді сен иманыңды ана қоса бересің енді бұл жағдайда бұның тағы екінші жағдайы үлкен адам мынау еркек міндетті түрде әйеліне ұрсу керек болу керек оған әйел ренжу егер де еркек иманды болып ұрсатын болса әйел оған қуану керек еркек арақ ішіп тұрып ұрсатын болса онда ана арағын анау несін ішіндегі ана жаманын қоса береді боқтайтын ал еркек егер де ол өзі сол өзі пәтуа алып сол болатын болып сөйтіп әйеліне ұрсатын болса ана әйеліне жетпейтін иман баласына ұрсатын болса сол иман қоса береді мінекей иман қуат ана сөзде қуат болады ол оны тазартушы болады осы жағында не болды қазір қарап отырсаң мен енді кейде жастарға сөгіп тұрып отырсам неге соны ана оған үндемей ақ қоюға болады да алла тағала өзіңе тапсырдым дей салсаң болды ананы қалпақтай түсіреді да мен келінше сондайларға ұрсам ана бір
Нұрлан деген бір жігіт бар, мен ауылдың ең бір жақын қосындай, мен керемет шәкіртімдей жалаңбасшы қол мынандай келіп жамаған, неше түрлі сөздер айтады, боқтайды, әй шал дейді, мен де ғана қалмай, баламен бала болып қарасам, мен баламен жасты ғой, балам оған түзелсе екен дегенде оны түсініп жүрген жоқ. Ол менімен ерегісіп ана кітап шығарсам, мен үйге отынға жағайын деп едім деп, ол сонда ағылды мазақ қылып жүрген мінекей. Осындайлар көп, мінекей осылардың бәрі енді айналып келді, ертең ол өліп кеткеннен кімге пайда? Қайта соларға енді түсіндіріп, сендер осы мына қылықтарың өзі тұрған шектен шыққан жоқ міне. Оны қазір осы ата жолында сондайлар бар деген өзі жүректі ауыртады да, міне мен ақылдың шәкіртімін деп анандай үлкендерге андай әңгіме айтып жұртқа сондай бір несі қалай болса жалаңбас жалаң қол жүріп мен керемет осындай бата шығарып жүрмін деген, а соны айдап салып жатқан арында сондай арсыз әйелдер ақылдар бар. Енді тағы енді бір айтылатын тақырыптар көп та қазір, енді көп масқақыда айта кетсем де, бір жаназаларға барып боласың, барсаң әйелде 100 адам тұрса 80-нің дәреті жоқ. Сол қалай болды, сол жаназа қабыл болды ма, қабылдамады ма, соны сұрайыншы дедім маған. Бұл енді қабыл қылатын қабылмайтын құдай ғой. Енді қанша дегенмен өлген адамның артында не жоқ, біз енді солай Алла тағала енді біз әркімге өз солай дәрежені беріп қойды. Ол оған ешқандай да қазір енді өкпілі, өйткені ол қайтыс болды ма, сол қайтыс болып соған келіп анандай иман жаназа шығарса, соған келіп сондай аналар жиналса, сол ана қайтыс болғаны соған лайық болғаны, егер де оған лайық болмаса Алла тағала ол жақсы өзі тазартып алады қоған сондай да. Енді ол жаназаны қоған жаназа, бірақ негізі бірте бірте біз өзіміздің мына әлеуметтік қауым болған ата жолы осылай қалып, біз өзіміз көбеюіміз керек, сосын осылардың бәрін өзіміз қамтуымыз керек. Біздің сол жаназаны шығаратын ол мейлі мешіттен шақырамыз, бірақ сол жаназа қатысатын өзіміз болуымыз керек та. Мысалы арамызда үлкеніміз бар, әке шешеміз, басқамыз бар, қайтыс болады, сол кезде сондай уақыттарда тоқ өзіміз барсақ, біз дәретпен барамыз, өзіміз толтырамыз, өзіміз ол кездерде өзі басқа салады, біз түбі соған келеміз. Енді қазір мынандай, енді мына зікір туралы, зікірден енді шындық көп жағдайда мына қазір маңдай көзі ашылып тоқтап қарап жатқандар көп. Ол неге, ол маңдай көзі ашылып хабар келтіргеннен кейін соны ол тоқтатпау керек, ол оны тексеруге болады. Көбінесе енді әйелдерді тұрақты түрде маңдай көзі жалғанып тұру ол мүмкін емес, әйелдерді еркектерді әйелдердің артын, өйткені ол тұрақты түрде жалғану үшін міндетті түрде 31 күн болу керек. Отызына қазысына таңда ақшамда сендер сынып шығарып жатсыңдар ғой, енді сөз көріп жатсыңдар, сол 31 күн, ол 31 күн жас әйелдер қазір мүмкін, өйткені оның етек кірі бар, бәрі ол айды толтыра алмайды. Ал енді қазір үлкендер бар, етек кірі тоқтағандар бар, олардың көбісіне осындай үбіс жан жақтан, біресе немересі, біресе басқа жерден тұрғандықтан ананы үзіп тұрады. көбісі тұрақты түрде 31 күн алғандар мен көрген емес, 31 күн тұрақты ақпарат алса, сол кезде барып толық жаланады. Сонымен бірге қазір көп жағдайда мына зікірдің мына құндылығы біз көрсете алмай жатырмыз. Енді қара, сен осы уақытқа дейін өлең жаздың ба? Жоқ. Білмейсің өлеңді? Дұрыс танып, бірақ ол өлең жазу үшін адам бір өлең сияқты бір көркем сөзбен, оның да сөзін ондай бастап кетті байқадың, ондай да сөзін. Енді қазір қара, саған қаншама нәрсені көрсетті, енді үн келіп жатыр, иә, өлең жазып жатыр, оқып көру болады. Сенің қазір өлеңінде қарап отырсаң ой бар, ой бар ғой, жоқ салмақ бар. Енді мен қаншама ақылдар болғым мүмкін, дүниедегі тұрмыс сезімді неғатта неше түрлі қиыстырады да, бірақ ішінде ойымдарында салмақ жоқ. Ой, мысық көзді аю, не дейді, ай мысық көздеп туды, ай деп кәдімгі сөйтіп суреттейді да, онда ойында салмақ жоқ та, әшейін тек сезім тұрғыда берілген, шынында айды қарасаң мысықтың көзі сияқты деген сияқты ондай да, бірақ онда ешқандай ұғым жоқ қой, неге ондай болып тұр деген. А сендердің сөздеріңде қарасам шауатқан үлкен бір мұратқаның да сенде салмақ бар ол сөздер. Ана мен түсініп отырмын да, оны басқа жұрт түсінбейді. Кәне неге енді осыны
Шол шандық, со, сендер соны үнемі сен халыққа таратуын, думатсың, оның ішінде жасырын тұрған құпия Алланың қуаты бар. Соны үнемі жарылап отырсаң, үнемі таратып отырса, сен сонда сауап жасап отырасың, сол арқылы сен қуат қосып отырасың, яғни әруақтар солай жаңын, сен әруақтың ризалығына боласың. Сондықтан оны тоқтатпау керек мінекей. Енді қазір сөйтіп біздің арамыздан сол 40-50 адам сөйтіп өнерменен шығаратын болса, ақындар шығаратын болса, жалпы ақындар қазақ халқындағы мынау керемет мынау жазушылар ақындар қоғам деген соны бітті олар. Өйткені халық бәрібір ананы алмай қуатты сендерден алады мінекей. Біз осыны дәлелдеуіміз керек. Енді тағы мына зікірдің қазір сендердің меңгермегендерің бар, әлі біз тарихқа кіре алмай отырмыз. Тарихқа кірді, шығып кетіп жатыр да, өйткені оның әйелдер жағында тұрмыста басқа бір кедергі бар. Тарихқа кірмін. Біз ертең мына алайық адамыз қаншама жасырын сырлары бар. Неге мына жерге жерленді? Ол себебі. Ол өлімі қыншында қалай болды кезінде? Оны қалай осынан тарихтарды алайықтың өзіне алып соған жалған отыру керек. Сондықтан қазір мысалы еркектерді осыған қызықтыру керек. Бұған ер азаматтар жақын болады. Біз мен тарихатта жүрмін, керемет осы жәннатқа баратын болдым, мен анау барында осы бес уақыт намазбен өтетін осының бәрі әшейін жалған нәрсе да. Біз қазір қалай да осы маңдай көзін ашып, сол құс жолына жалғанып, біз осы өміріміздің өзін мәнді өткізуіміз керек, біз сол сауап жасауымыз керек, біз тарихты қайтадан бағын жаңғыртуымыз керек. Жаңалауымыз керек біз. Ескісін тозған алып тастауымыз керек. Қазіргі сендердің дәрежелерің әлі өте төмен тұр. Біз әлі халыққа дұрыс ата жолының бір құндылығын әлі жеткізе алмай жатырмыз. Міне осы жағын сендер бұны неге айтып отырмын? Бір жағынан сен арқылы жүртесің, екінші жағынан сендер осыны өздеріп көбірек айту керек. Бұл біз меңгергеніміз зікірдің бір әшейін бергі жағына. Зікірдің негізгі дәрежесі ол алда тұр кілті. Ертең біз кез келген, біз түн әлем тарихында сол кез келген жалған соны ашуға мүмкіндігіміз бар. Енді қазіргі мына зираттаудың қан қағидасын сендерге мен көрсетіп алдым. Бұл кезінде мына Алматыдағы өзіміздің шәкірттерінің арасында болған кез келген мысалы